Ассаламу алейкум, құрметті Қазислам порталының оқырмандары. Жуырда шілде айының 20-22 күндері елімізде қасиетті Құрбан айт мерекесі аталып өтеді. Осыған байланысты біз Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы Шариғат және пәтуа бөлімі меңгерушісінің орынбасары Хасан Ташайұлымен сұхбат ұйымдастырамыз. Ассаламу алейкум, Хасан мырза. Бізбен сұхбатқа келіскеніңіз үшін сізге рахмет. Соңғы күндері өзіңіз білесіз, әлеуметтік желіде бір видео көп тарап кетті. Ол жерде батыс аймақта қоңшылыққа байланысты малдың қырылуына орай биыл құрбан айтта мал соймайық, оны биыл доғар айт деген сияқты ұсыныс айтылды және бас мүфтиден арнайы пәтуа шығаруды сұрап жатыр. Осыған байланысты шариғатымыз не дейді? Қазіргі мына жас кезінде құрбан айт қарсаңында осы батыс өңірлерде құрғақшылық болып жатыр. Көптеген малдар жойылып, қырылып жатыр деген осындай ақпарат таралып жатыр. Биыл құрбан шалу ғибадатын тоқтата тұрсақ, осы туралы діни басқарма тарапынан бір пәтуа қабылданса екен деген ұсыныс болды. Оны біз естідік. Енді шариғатта кейбір үкімдерді өзгертетін жағдайлар болады. Үкім көбінесе мына осындай мұстахаб, мубах, ары барса мысалы сүннет мәселелерінде жағдайға байланысты ол өзгеруі мүмкін. Ал енді мынау уәжіп болған, парыз болған амалдарды мынау пенде, адам баласы сол өз ойымен өзгерте салуына ешқандай бір қақысы жоқ. Сол өткені бұл Алла тағаланың бұйрығы солай бекітілген. Құрбан айтта құрбан шалу бұл уәжіп амал. Біз кейде... Яғни уәжіп деген ол міндет деген сөз. Міндет. Алла тағаланың бұйрығы. Құрбан шалуды не үшін шаламыз? Оны Алла тағаланың берген нығметіне шүкір ету үшін шаламыз. Біз осы құрбандық арқылы Алла тағалаға дұға етеміз, мінәжет етеміз. Ал енді осы жылына бір рет шалынатын құрбандықты осы тоқтату шариғатымызға бұл сәйкес дұрыс келмейді. Басқа бір немен әдістермен жолмен бұны шешім табу керек деп ойлаймын. Осы қуаңшылыққа байланысты биыл малдың бағасы қатты көтеріледі деген болжам бар. Осы малдың бағасын тұрақтандыруға діни басқарма тарапынан қандай да бір ұсыныстар бола ма? Шынында жылда осы құрбан айт кезінде малдың бағасы өседі. Әркім мысалы құрбан шалуға тырысады, ол мал іздейді, сұраныс болғаннан кейін оны бағасын көтеруге тырысады, осы кезде пайдаланып қалуға әрекет етеді. Барша мұсылман осы жамағатына, осы қой саудасымен айналысатын, мал саудасымен айналысатын бауырларымызға мына Қазақстан мұсылмандар діни басқарма тарапынан, яғни бас мүфтидің де үндеуінде ол айтылды. Барынша мынау пайданы емес, сауапты ойлағаны дұрыс деп мен осыны жеткізгім келетін еді. Рахмет. Биыл құрбан шалу офлайн және онлайн форматта өтеді. Жалпы офлайн форматта өтетіні ол түсінікті, арнайы мал соятын орынға барып, пандемияға байланысты талаптарды сақтай отырып құрбан шалу. Ал енді онлайн құрбан шалудың мәні неде? Осы қалай ол жүзеге асады? Осы мәселені түсіндіріп берсеңіз. Шариғатымызда вакалат деген осындай бір қарым қатынас түрі бар. Бұл вакалат дегені, егер біз өзіміз істей алмайтын істі басқа біреуге тапсырсақ болады. Мына онлайн құрбандық деп тура осы вакалат қарым қатынасы жүйесінде негізінде жүзеге асады. Демек Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы сол уәкіл ретінде кімде кім онлайн арқылы тапсырыс беріп өткіземін десе, сол құрбандығын сол орындап беруге көмектеседі. Яғни бұл жерде құрбан шалушыны тіркеу, оның ақшасын алып сол мал сатушыға сол ақшаны жеткізіп беру, сол малды сатып алғаннан кейін оны шариғатқа сай шалу және оны етін бөлшектеп, оны пакеттерге бөліп, соны халыққа, мұқтаждарға тарату, барлық осы іс онлайн түрде жүргізіледі. Міне сондықтан оны онлайн құрбандық деп қазір атап жатырмыз. Және бұл жерде мұқтаждарға тарату кезінде де сол кім етке мұқтаж болса, олардың да біз тізімін онлайн арқылы аламыз. Онлайн арқылы керекті құжаттарды тапсырады, соны қарап, зерттеп, бұл жерде мамандар соның тізімін жасап, кезекпен сол тапсырыс арқылы құрбан шалғандардың
сол еттерін сол мұқтаждарға жеткізіп береміз. Онлайн құрбандық өткізгенде соған тапсырыс беріп атқан адам түсіну керек. Бұл жерде мен сол түгелдей етті мен мұқтаждарға таратамын деген ниетпен егер құрбандық шаламын десе, онда ол кісі онлайн құрбандық өткізеді. Мысалы, мен онлайн беретін болсам, жаңағы сайттың аты бар сіздерде, иә? Иә, құрбан 2021 деген сайт ашылды. Сол қосымша арқылы түгелдей осы онлайн тіркеулерді жүргізуге болады. Бізде волонтерлар бар, мешіттің жамағаттары бар, еріктілері. Мына сол азаматтар арқылы олар енді сауап ниетінде тегін осы құрбандық етін таратумен айналысады. Солар арқылы сол мұқтаждарға ет жеткізіліп беретін болады. Қазіргі күні елордамыз және еліміздің көптеген аймақтары қызыл аймақта орналасқан. Осыған байланысты биыл айт намазы оқыла ма? Алдағы уақыт көрсетеді. Пандемия күшейіп, сол тиісті мекеме егер рұқсат етіп жатса, құрбан айт оқылады. Әр аймақ, әр қала өзінің санитарлық жағдайға жауапты мекемелер өздері сол жерде шешім шығарады. Жақындағанда менімше ол қосымша ақпарат айтылатын шығар. Ол жергілікті санитарлық эпидемиологиялық сол жағдайға жауапты мекеменің шешімін біз күтеміз. Хасан мырза, осындай танымдық сұхбат бергеніңіз үшін сізге алғыс. Мейрам құтты болсын.